Динозаврларда дауыс берді. Қазақстандықтар референдумға алтын адам, батыр, Бэтмен, қар барысы мен динозавр кейпінде келіп, өз азаматтық позицияларын білдірді. Әрқайсы креативті ойларын жүзеге асырып, бұл науқанға ерекше дайындықпен келген референдумда қызықтар жайлы келесі сюжетімізден көріңіз. Бұл кадр қорқынышты фильмнен алынған үзінді емес. Бүгінгі референдум барысында түсірілген бейне жазба. Қарағанды қаласының тұрғыны өз таңдауын осылай жасауды жөн көріпті. Ал Алматы облысында референдум учаскісіне алтын адам келді. Сақтар тайпасының көсемі Еңбекші Қазақ ауданының мәдениет үйіндегі нөмірі 123-ші референдум учаскісінде дауыс беріп өз таңдауын жасады. Ал елордамыз Астанада 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының бойтұмары Арлан мен Ханшайым, сондай-ақ Марвел кейіпкерлері электрокар мініп референдум учаскісіне келді. Көпшілік назарын өзіне аударған топ дауыс беру залына өтіп өз таңдауларын жасады. Солтүстік Қазақстан облысында ұлттық киім киген бір отбасының 25 мүшесі атқа қонып референдумда дауыс беруге келді. Айта кетерлігі, бұл жанұя оңтүстіктен теріскейге қоныс аударған. Ал Текелі қаласында бүркітші Бүркітбай Файзуллаұлы референдумға отбасымен түгел келген. Олар ұлттық нақыштағы киім киіп, өздерімен бірге бүркіттері мен тазы иттерінде ерте келіпті. Сондай-ақ референдумда олимпиада ойындарының жүлдегерлері Елдос Сметов пен Назым Қызайбай. Ұлытау облысында еліміздегі ең қарт адам 114 жастағы Түймегүл Темірбаева. Алматы облысында Атымбек есімді азамат. Ал Маңғыстау облысында бір үйдің 9 келіні бір уақытта өз таңдауларын жасады. Барлығы бұл шешім ел экономикасының дамуына, халықтың әл-ауқатының артуына өз септігін тигізеді деген сенімде. Назым Қайратқызы, Әбдішүкір Тәліп, Түркістан 24.